ұлттық компанияның ірі мөлшерде металл тұрбаларын ұрлаған қылмыстық топ ұсталды. 21 сәуір күні Индер Махамбет магистралды газ құбырларын заңсыз шығару арқылы Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы ұлттық компаниясының қорына ірі мөлшерде залал келтірумен байланысты қылмыстық тергеу аясында Атырау облысы полиция департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы прокуратура органдарының үйлестіруі бойынша 78-84-88 жылы туылған күдіктілерді анықтап ұстады. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188 бабының 4-ші бөлігімен, яғни бөтеннің мүлкін аса ірі мөлшерде ұрлау дерегі бойынша жүргізілуде. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Басқа мәліметтер тергеудің құпиялығын қамтамасыз ету мақсатында қылмыстық процестік кодекстің 201 бабына сәйкес жарияланымға жатпайды. Маңғыстау полицейлері 200 келіге жуық бекіре балығын тәркіледі. Бекіре акциясы аясында полиция қызметкерлері 17 сәуір күні сағат 22:35 шамасында Мұнайлы ауданы Маңғыстау ауылында орналасқан Қазпост ғимаратына 25 дана заңсыз ауланған салмағы 165 келіден асатын бекіре тұқымдас балықты анықтап тәркіледі. Сонымен қатар Ақтау тұрғынының автокөлігінің жүк салғышынан 35 келі бекіре балығы табылды. Жедел іздестіру іс-шаралары нәтижесінде 42 және 25 жастағы күдіктілердің жеке бастары анықталып ұсталды. Тәркіленген балық Қазақ осетр жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мекемесіне тапсырылды. Бұл дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 339 бабы өсімдіктердің немесе жануарлардың сирек кездесетін және құрып кету қаупі төнген, сондай-ақ пайдалануға тыйым салынған түрлерімен, олардың бөліктерімен немесе дериваттарымен заңсыз айналысу бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру базасына тіркелді. Атыраулық полицейлер 20 жылдан бері халықаралық іздестіруде жүрген күдіктіні ұстады. 20 сәуір күні Атырау облысы полиция департаментінің экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс-шаралары барысында халықаралық іздеуде жүрген 1975 жылы туылған Өзбекстан Республикасының азаматын анықтап ұстады. Тексеру барысында шетелдік азамат Өзбекстан Республикасы қылмыстық кодексінің 97 бабының 2-ші бөлігі және 248 бабы 2-ші бөлігімен негізделген қылмыстық құқық бұзушылық, яғни қасақана адам өлтіру және заңсыз қару сақтау бойынша халықаралық іздестіру жарияланғаны анықталды. Шетел азаматының уақытша тұратын жерін тінту барысында Қазақстан аумағында тыйым салынған діни кітаптар мен дискілерді тәркіледі. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының заңы бойынша қамауға алынды. Астанада тауарды жеткізу бойынша жалған курьер мобильді қосымшасының пайдаланушыларын алдап кеткен. Қаланың екі тұрғыны азық-түлікті жеткізуші курьердің оларды алдап ақшаларын жымқырып кеткені туралы полицияға арызданған. Бір тәулік ішінде Елордада осыған ұқсас 15 факті тіркеліп, оның 5-і ашылып отыр. Сонымен қатар олардың қатысуымен бұған дейін 15 қылмыстың жасалғаны белгілі болды. Осыған ұқсас әрекеттермен тағы да 8 күдікті қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Тәртіп сақшылары азаматтарды күмәнді операциялардан бас тартуды және бейтаныс адамдарға ақша аудармауды ескертеді.